Çünkü bugün Allah'ın kalıminin El-Maide Suresinin 56. ayetine geldik. Estaizu billah. وَمَنْ يَتَوَلَّ اللّٰهُ وَمَنْ يَتَوَلَّ اللّٰهُ وَرَسُولَهُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا فَاِنَّ حِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ Ve aslında kim diyeyim Allah'ını ne peygamber onu yetsin ve müminler dost tutatın olsa aslında Allah jahtagan top basın. Bulay şeklinizde. Bu yüzden biz ne etsin? Allah'ın dost tutu diyen kalay. Elbette hiç kim dost şekilde koymaydı o. Yani Allah'a iman eti var kılı. Allah'ın айтқан бұйрықтарын орындау арқылы, пайғамбар айтқан нәрсені, пайғамбар тыйыл деген нәрсені тыйылу арқылы біз осылай мінекі иман етіп, қолдап сол айтқан істейтін болсақ, мінекі не? Солармен бірге боламыз. Сол үшін бұл жерде бір айта кететін мәселе иман мәселесі. Барлық нәрседе мұқият болуымыз керек. Кейде діни бір әзілдер болады ғой. Оны айтатын кезде де мұқият болуымыз керек. Күліп, әзілдеп, әзілге айналдырып бар. Одан сақ болуымыз керек. Біз шынайы Аллаға иман еттік пе? Иман еткен адам тіліне ие болу керек та барынша. Тіліне ие болу керек. Неге барлық 9 бәлен, 10 бәлен тілден демекші? Қате сөйлеп қойып, болмаса діннен шығаратын бір сөз айтып қойып, діннен шығып кетуіміз де мүмкін. Сол үшін барынша сөйлеген кезде де барынша сабыр етіп, ойланып сөйлеуіміз керек иншаалла. Алла Тағала баршамызға пайдалы ілім нәсіп етсін, иманымыздың күшеюі нәсіп етсін. Шынайы мүмінді құлдардың қатарын болу нәсіп етсін. Амин. Аллаху акбар.